Тәрбие тәліммен өмірге жол алған, ертеңін ойлайды ақылы бар адам, баласын қиыннан шығарып алатын жанашыр ең үлкен сыншы да жананаң. Өтірік өрге аяқ баса алмас шын барда, шындығың ашылар ақиқат тіл барда, соңынан айтқан мен жалған сөз ұл болар, шын артық бұлтартпай жеткізер шыңдарға. Бұрынғы заманда бізден көп алдыңғы мекендеп жүретін ең биік жарғызды қасиетті бір қыран болыпты ерекше, әулеттің жалғасы ол үшін маңызды. Ерлікпен танылған айнала жұртына, алыстан көретін зерделі сұңғыла, көгінде самғаған қанатын кең жазып, жауына алдырмас биігін шыңғыран. Бір жылы алғаш рет жұмыртқа салыпты, мезгілі жеткенде балапан жарыпты, жем беріп өсірген ыстықта, суықта, 3 егіз балапан қанаты қатыпты. Бір күні қыран құс шарлайды теңізді, қысып ап уысқа 3 бірдей егізді, бір сынап алайын деп ойға алғанда, сұрақпен бастайды өрәна лебізді. Өскенде айтшы сен, не істерен ғаламда, арманың бар шығар бір биік санаңда. Дегенде бірінші балапан тым саспай айтқаны, қанатым тосам анама, арала бар әлем қызығын көрсетем, ғұмырым арналар сен үшін әманда. Естіп анасы бұл жалған уәдені, басын бір шайқады, көңілі қалғандай, теңізге лақтырып жіберді баласын, қағып ап өсірген құлатпай жарданды. Тұңғиық батырып әкетті денесін, намысты қыранға биік жоқ арданда. Келесі перзентке қарады сұрақпен, қайсар құс қайтпайды ойына алғаннан. Екінші балапан сайланды жауапқа. Мен сені анашым салмаспын азапқа, өзім-ақ барлығын алдыңа әкелем, жүрмейсің шаршап, бар ғаламды шарлапта, ішкенің алдыңда, ішпеген артыңда, ақ сүтің сен берген, жүремін ақтапта. Жауабын естіп екінші баланың көңілі ауырды өр қыран ананың, тағы да басын бір шайқады, сонан соң ашты да жіберді жұмулы қанатын. Бірінші балапан соңынан ілесіп, кетті ол да тереңге өтірік айтқасын. Тым ауыр күрсінді ананың жүрегі, сол сәтте шын қатты ауырып тұр еді. Оңай ма өсірген баладан айырылу, жүретін үшеуі ажырамай бір елі. Алайда текті құс, киелі қанасыл, ұрпақтың ертеңін ойлайтын жанашыр, шындықтың жолында құрбандық етеді, өтірік сөйлеген қос бірдей баласын. Егіліп жүрегі еңсесін басты мұң, кім білсін іштен не ойлады астыртын, жарықшақ дауыспен сұрады тағы да, сен мені ал қалай жарылқамақшысың. Ең соңғы үміті үшінші балаға бұрылып деді ол қуырып апшысын. Үшінші балапан салмақпен ойлана, бастады өз сөзін анаға сайлана. Өтірік тым тәтті болса да мен бүгін шындықтың ащысын айтайын жанана. Өмірім жетпейді сүтіңді ақтауға, анашым еңбегің көп сіңді балаңа. Сен маған жасаған жақсылықтарыңды жасаймын дей алам мен дағы балама. Бұны естіп селт етті ананың жүрегі. Осы еді күткені жанының шын емі, әулетті жалғайтын бір перзент туыпты. Сезінді бұл бала боларын тірегі. Әділдік, адалдық түбірі шындықта, әділет орнамай тыныштық жоқ жұртқа, ертеңге сеніммен қайтты ол ұяға, қызарып күн баяу батқанда ымыртта. Келешек ұрпақтың қамы үшін жасалған, ананың ерлігін уа халқым ұлықта, осы бір хикаят дәлелі іспетті, нақыл боп қалған сөз бабадан шын текті, перзенттің жаманы шіріген жұмыртқа.